Кеңес одағының батыры. Отан үшін ерекше ерлік көрсеткен адамдарға берілген ең жоғары атақ. Екінші дүниежүзілік соғыста осы атаққа 499 қазақстандық ие болса, соның ішінде 22-сі сыр қаһарманы. Ерен ерлік пен ерліктің үлгісін көрсеткен хас батырлар мен олардың тағдыры туралы келесі бейнематериалда. Кеңес одағының батыры атағы 1934 жылдың сәуірінде КСРО орталық атқару комитетінің қаулысымен белгіленген. Ең жоғарғы атақ әсіресе соғыс жылдарында жауынгерлердің жігерін қайрай түскені жасырын емес. Десек те әрбір солдат атақ үшін емес, отан үшін күресті. Жаудан тайсалмай, нағыз ерліктің үлгісін көрсетті. Нәтижесінде 20 мыңнан астам қызылордалық орден медальдармен марапатталса, 22 жерлесіміз Кеңес одағының батыр атағына ие болды. Әнуар Әбутәліпов, батыр болмыстың нақ үлгісі. Жаңақорғанның жау жүрек ұлы 19 жасында майдан даласына аттанып, атқыштар полкының станокты пулемет расчетінде командир болған. Арнайы операция барысында Тисса өзенінен өту кезінде өзеннің екі жағалауына 47 мәрте қатынап, жаралы жауынгерлермен оқ дәрілерді өткізген. Сол ұрыста жауды талқандап, батылдығымен дараланған. Жеңіспен елге оралған соң туған топырағын түлетуге айрықша атсалысқан. Кәкім Әбдіқадыров. Екінші дүниежүзілік соғысқа басынан аяғына дейін қатысқан. Ленинград қаласын азат етуде екі рет ауыр жарақат алған. Соғысты Прага қаласында аяқтаған. Бірнеше медальдармен марапатталып, төрт рет жоғары бас қолбасшыдан алғыс алған жауынгер соғыстан кейін халық шаруашылығында еңбек еткен. Жәлел Қизатов 1944 жылдың қаңтар айында Кеңес одағының батыры атанды. Артиллерия барлаушысы сол жылы Днепр өзені үшін болған шайқаста ерлік көрсеткен. Соғыстан кейін ауыл шаруашылығы саласында еңбек еткен. Николай Самароков, ұшқыш турмовик. Қызылорда тумасы. Орынбор қаласындағы әскери авиациялық мектепте білім алған. 1942 жылы майдан шебіне авиациялық дивизияның 4-ші әуе әскери сержанты ретінде аттанады. 100-200 метр биіктіктен нысананы көздеп, жау нүктелерін талқандауда мергендігімен ерекшеленген. Ұшқыш 120 рет әуе шабуылына қатысып, 52 мәрте неміс самолеттерінің көзін жойған. Соғыстан кейін Орынбор қаласында тұрған. Петр Артемов. 1944 жылдың шілде айында атқыштар батальонының құрамында Ковель қаласының батыс жағындағы бекіністі бұзып өтуге қатысқан. Соғыстан кейін ол Қызылорда қаласында тұрып, номері 45-ші техникалық училищеде әскер ісі пәнінен сабақ берген. Мақаш Балмағанбетов. Қазалы ауданындағы номер 17-ші ауылда дүниеге келген. Ол 1932-1938 жылдары колхозда есепші, кіші техник болып істеп, 1943 жылдың наурыз айында майданға аттанған. Құрамында сержант Балмағанбетов бар рота 1943 жылдың 25-ші қыркүйегінде Днепр өзенінің жағасындағы шайқаста 20 фашисті жойып, рота келгенше өз бекіністерінен ұстап қалған. Соғыстан кейін Қарақалпақстанға қоныс аударып, Нүкіс қаласында тұрған. Нағы Ильясов 1942 жылдың қаңтар айында майданға аттанады. Мәскеуден Будапештке дейінгі жолды жүріп өтіп, Венгрия, Австрия, Чехословакияда жауға қарсы соғысады. Ұрыстағы ерлігі мен батырлығы, Дунай өзенінен өту кезіндегі тапқырлығы үшін Нағы Ильясовқа КСРО жоғарғы кеңесі президиумының 1945 жылғы 24 наурыздағы жарлығымен Кеңес одағының батыр атағы беріледі. Үрмаш Түктібаев 1941 жылы 34 жасында Қазалы аудандық әскери комиссариат арқылы майданға аттанады. Ол алғашқы кезде пулеметші, кейін пулеметшілер бөлімшесінің командирі болған. Майдандар 4 рет жараланған. 1944 жылы солтүстік батыс майданында неміс фашистеріне қарсы кескілескен шайқас кезінде қолма-қол шайқаста жау қолынан қаза табады. Кеңес одағының батыр атағы қайтыс болғаннан кейін берілген. Иван Журба, кіші лейтенант неміс басқыншыларына қарсы соғыста ерекше батылдық пен тапқырлық танытқан. Днепр үшін шайқасып Киевті азат етуде жанқиярлық ерлік көрсеткен. Соғыстан кейін Қызылордада еңбек еткен. Георгий Кафтунов, Шиелдегі орта мектепті бітірген. Артиллерия дивизионының командирі Витебск облысындағы Сиротино Орехово ауданында жаудың мықты бекініс шебін талқандауда батылдық пен ерлік танытқан тұлға. Тәйімбет Көмекбаев, 1-ші Украин майданы өкілдерінің құрамындағы Москвадағы қызыл алаңда жеңіс парадына қатысқан жауынгер.
Барлаушылар бөлімінің командирі. 1945 жылдың 6 қаңтарында Көмекбаев алғашқылардың бірі болып Одер өзенінен өтіп, оның батыс жағалауындағы Энхирент елді мекені маңындағы плацдармды ұстап тұрды. Осы жылдың 8 ақпанында Ванзен қаласы үшін болған ұрыста қазақ сарбазы жаудың 7 рет жасаған шабуылына тойтарыс берді. Соғыстан кейін ауыл шаруашылығында еңбек етті. Семен Ларионов 1941 жылы Қызылорда қалалық әскери комиссариаты арқылы майданға аттанып, артиллериялық взводтың командирі шенінде соғысқа қатысқан. 1943 жылы 16 қазанда Днепр өзенінен өтіп, Гомель облысының Шитцы деревнясы аумағында жау плацдармын талқандауда қайсарлығымен көзге түседі. Жақыпбек Махамбетов 1942 жылдың қаңтарында әскерге алынады. Механизаторлық мамандығы бар қазақ солдаты станокты пулеметтің тілін тез игеріп алады. Аз күнгі әзірліктен соң әуелі Калининград майданындағы соғысқа кіреді. Шайқастағы ерлігі үшін Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталады. 1943 жылдың 2 қазаны күні Жақыпбек Махамбетов қолдан болған салмен жаудың қарша бораған оғының астында өзінің аз ғана тобымен бірге Днепр өзенінен өтеді. Шабуылдарға тойтарыс бере отырып, Максим пулеметімен жауды талқандайды. Иван Махорин 6-шы гвардиялық қызылту атқыштар дивизиясында орталық және 1-ші Украина майданында соғысқа қатысқан. 1943 жылдың 42-інде Днепр өзенінен өту жолындағы шайқаста ерлігімен көзге түскен. Александр Мин соғысқа дейін Арал қаласында бастауыш мектепте мұғалім болды. 1943 жылы мамыр айында Қызыл армия қатарына алынды. Волынск облысындағы Ковель түбіндегі шайқаста жан қиярлық ерлік көрсеткен капитан фашистермен бет-бет айқаста мерт болды. Яков Михайлюк Қазалы стансасында дүниеге келген. Соғыс басталысымен авиация мектебінде оқиды. Мәскеу түбіндегі Сталинград, Курск, Орел, Берлиндегі әуе ұрыстарына қатысып, жеке өзі жаудың 26 ұшағын атып түсірген үшін Кеңес одағының батыр атағы беріледі. Соғыстан кейін мамандығы бойынша жұмыс істеген. Ерденбек Ниетқалиев 1941 жылы Қызылорда қалалық әскери комиссариат арқылы майданға аттанды. Соғыстың алғашқы күнінен бастап қан майданда болған атты әскер дивизионының командирі жауынгерлік Қызыл ту және Қызыл жұлдыз ордендерімен бірнеше медальдармен марапатталған. Ол Польша республикасы аумағында Рацебург тас жолын қорғау кезінде соңғы демі біткенше соғысып қаза тапқан. Жаппасбай Нұрсейітов Тереңөзек ауданының тумасы. Қызыл армия қатарына 1942 жылы шақырылады. Кіші комиссарлардың полк мектебін бітірген жауынгер Днепр өзенінен өту кезінде ерлік көрсеткен. Қазақ сарбазы 3 тәулік бойы жау шабуылдарына тойтарыс беруге қатысып, батылдығымен дараланған. Соғыстан кейін елге еңбегі сіңіп, 1955 жылы Жаппасбай Нұрсейітовке Қызылорда қаласының құрметті азаматы атағы берілді. 1997 жылы майдангер дүниеден озды. Иван Подольцев 1944 жылы Севастополь түбінде жан қиярлық ерлік көрсеткен барлау ротасының командирі. 1941 жылы 29 маусымда Қызылорда қалалық әскери комиссариат арқылы майданға аттанған. 4-ші Украина майданының барлау ротасының командирі 1944 жылдың 8 мамырында Севастополь қаласы үшін шайқаста ауыр жарақат алып қаза тапқан. Александр Романов Төменарық тумасы. Батылда өжет офицер ұрыс кезінде өзінің жеке басының ерлігімен жауынгерлерді жеңіске рухтандырып отырды. Берлин Лихтенбад майданында Романовтың ротасы өздерінен күші әлде қайда басым жаудың 6 рет қайта шабуылына төтеп беріп, оларды көп шығынға ұшыратты. 1945 жылдың 23 сәуірінде Романовтың ротасы Тельт каналынан бірінші болып өтіп, дұшпанның плацдармын басып алады. Сөйтіп жауынгерлердің кідірсіз өтуіне жол ашады. Берлин көшесінде болған қиян-кескі соғыс кезінде Александр Романов ерлікпен қаза тапқан. Владимир Шеснов Қазалы станциясында жұмысшы отбасында туған. Соғысқа дейін паровоз депосында слесарь болып жұмыс істеген. 1938 жылы әскерге алынып, Хасан көлінде жапон самурайларына қарсы соғысқа қатысады. Екінші рет 1942 жылы наурызда қайтадан әскерге шақырылады. Кейін батыс майданға жіберілген гвардия сержанты Владимир Шеснов саперлер бөлімшесін басқарады. 1944 жылдың қазан айында шабуылға шығатын бөлімшелерге жол ашу шайқасында жолды миналар мен темір торлардан тазарту
кезінде ауыр жарақаттан қаза табады. Жауынгер Польшада жерленген. Геннадий Шляпин 1912 жылы Қазалы ауданында дүниеге келген. Ұлы Отан соғысының алғашқы күндерінде өз еркімен кіші лейтенант шенімен майданға аттанып, оны гвардия полковнигі атағымен аяқтады. 1944 жылдың 22 шілдесінде КСРО жоғарғы кеңесі президиумының жарлығымен Кеңес одағының батыры атағы берілген. Соғыстан кейін Қазалыда, сосын Ташкентте тұрды. 1970 жылы дүниеден озған. Ұлы Отан соғысы кезінде сол қазақстандықтардың қатарында біздің сыр елінің жауынгерлері де болды. Сыр елінің жауынгерлері де жаңағы аталған майдандардың барлығында да ерлікпен шайқасты, ерліктің ерен үлгісін танытты. Сыр бойынан 22 азаматтың Ұлы Отан соғысының батыры атануы ол тегімен тегін емес. Бұның барлығы да сол еліне деген, жеріне деген олардың бір қайратының, олардың батырлығының ерен үлгісі. Сырдан шыққан Кеңес одағының батырлары міне осылар. Отан үшін от кешкен асылдардың ерлігі мен өрлігін ұмытпау бүгінгі ұрпақтың парызы. Гүлшара Башарова, Тоқтар Бұқарбайұлы, Қызылорда телеарнасы.